Бастапқыда бұл іс әдеттегі отбасылық кекілжіңнің салдары болып көрінгені рас. Барлық нышандар осыны растап тұр. Оған қоса жауап қалынған куәгерлердің сөздері бар. Яғни мәйіт табылған соң тергеушілер қылмысты бірнеше сағаттан кейін ашып тастады. Күдіктінің де тергеуге қарсы қояр дәлелі болмай тұр. Десек те, айыпты адам табылғанымен біршама дәйектің түйіспей тұрғаны бар. Бұл 174-ші қылмыстық іс. Семей. Таңға жуық қала орталығында орналасқан көп қабатты үйдің подъезінде шу шықты. Байбалам салған әлдебір қыздар көршілердің есіктерін соғып көмек сұрай бастаған. Бірнеше минутта подъез тұрғындарға лық толып, әлгі қыздардан не болғанын сұрай жөнеледі. Анықталғандай, шу шығарған қыздар өз пәтерінен 70 жастағы әжесінің суып кеткен жансыз денесін тапқан екен. Бірінші болып жеткен жедел жәрдем кейуананың өлгенін растаған соң оқиға орнына сақшылар келді. Марқұмның аты жөні Эльвира Зинабаева, 70 жастағы зейнеткер. Отағасы қайтыс болған соңғы 10 жылдай жалғыз өзі тұрады екен. Бір қыз бен бір ұлдың анасы, алайда ұлы бірнеше жыл бұрын қайтыс болыпты. Пәтерді толығымен шолған тергеу тобы ешқандай қылмыстың нышандарын тапқан жоқ. Барлық заттар тап-тұйнақтай өз орындарында тұр. Ал су немесе күрестің іздері жоқ. Есік бұзылмаған. Ал кіреберістегі мәйітті шолған сарапшылар марқұмның маңдайынан жарақаттар тапты. Нәтижесінде сарапшылар кезекті тұжырымға келгені бар. Марқұм кейуананың кенеттен хәлі нашарлап, талып қалған секілді. Ал құлау барысында басы еденге тиіп жарылғанға ұқсайды. Яғни қайғылы оқиға болса дағы ешқандай қылмыстық астары жоқ. Сондықтан тергеуші бұл оқиғаны жазатайымға балап, істі жабуға оқталды. Аталмыш іс жабылғалы жатқанда мәйітханадан тосын ақпарат келіп түсті. Сарапшылардың мәлімдеуінше, марқұмның өлімі жазатайым емес, қасақана қылмыстың салдары. Яғни басы еденге тиіп жарылмаған, оны ауыр әрі қатты затпен ұрып өлтірген болып тұр. Қосымша деректер ашылған соң, тергеушілер оқиға орнына аттанып, пәтерді мұқият шолды. Сондай-ақ, көрші қолаңмен туыстарын жауап қала бастады. Бірінші болып, мәйітке тап болған марқұмның немере қыздары жауап қалынды. Айтуларынша, әжелері күні бойы телефон тұтқасын көтермей қойғандықтан тексеруге келіпті. Нәтижесінде мәйітіне тап болған. Сөйтіп көршілерден көмек сұрап, есіктерін соға кетіпті. Бары осы. В начале 10-го настучали в дверь. Дверь открыла сестрёнка. Стучались две внучки, Олеся и Арина. С ними была ихняя мама со своим грудным ребёнком маленьким. Они сказали, что открыли дверь бабушке своим плечом, а бабушка лежит. Попросили нас, чтобы мы спустились с ним. Я и сестренка моя, мы спустились вниз, но мы в квартиру не заходили. Дождались приезда скорой помощи. Жауап қалынған көршілер де мардымды ақпарат бере алмады. Ешбірі ештеңе естімеген. Күдікті я болмаса бөтен адамдарды көздері шалмапты. Десекте, марқұмның қызы қызықты дерекпен бөліскені бар. Яғни кейуананы өлтірген деп бір адамнан күдіктенетінін мәлімдейді. Айтуынша, марқұмды өлтірген оның келіні секілді. Анықталғандай, ұлы қайтыс болған соң кейуана мен келіні арасында жиі жанжал болып тұрған. Бұған келінінің тез арада басқа ер адаммен қосылғаны және немересін көрсетпей қойғаны себеп болған көрінеді. Ал көршілер болса, кезекті тосын ақпаратты хабарлайды. Екеуінің ұрысына куәгер болған бірнеше көрші келінің енесіне қоқан-лоқы жасап, өлім тілегенін көріп естіген екен. Енді тергеушілер марқұмның келінін шақырып, жауап қалуды ұйғарды. Алайда келіні өзіне тағылған күдіктің бәрін жоққа шығарды. Айтуынша, енесімен талай ұрысқаны рас, бірақ өліміне мүлдем қатысы жоқ. Оқиға болған сәтте үйінде болғанын айтады. Бірақ оның үйде болғанын растайтын куәгер жоқ болып шықты. Қыспаққа алынған келіншек қобалжып, жауаптарын шатастыра бастайды. Нәтижесінде қызықты жайт анықталды. Ұлы қайтыс болған соң, кейуана келіні мен немересін өз пәтерінде тұруға шақырған екен. Бірақ келіні басқа ер адаммен қосылған соң ұсыныстан бас тартқан.
келінінің бірнеше айда жаңа еркекке қосылғанына шамданған ене немересін өз қолына беруді талап ете бастаған. Келіншек оның бұл талабын орындаудан бас тартады. Нәтижесінде кикілжің артынан кикілжің, айқай, ұрыс, жанжалдар орын алып отырыпты. Көп ұзамай күйінген кейуана немересін бермесе өз тұрып жатқан пәтерді қызына қалдырып кететінін айтып сес көрсете бастаған. Яғни енесі қайтқан соң пәтерлі боламын деген келіншекке бұл төбеден жай түскендей жаңалық болды. Нышандарға қарасақ, мұрагерлік құжаттарды рәсімдемей жатып, келіні енесінің көзін құртқан секілді. Десек те, мұның бәрі тек жанама дәйектер. Айыбын дәлелдейтін тікелей айғақтар жоқ. Нәтижесінде тергеушілер күдікті келіншектен қаладан кетпеу туралы қолхат алып, жіберуге мәжбүр болды. Тергеу барысында тағы бір дерек анықталды. Марқұм өлер алдында банк шотынан 300 мың теңге шешіп алған екен. Алайда пәтерден аталмыш ақша табылған жоқ. Демек қанішер оны қолды етіп кеткен. Тергеушілер кезекті рет келінді жауапқа алып, оның оқиғадан кейін бірнеше қымбат сатып алулар жасағанын анықтады. Яғни көйлек және тұрмыстық техника секілді заттар алған. Аталмыш жайт күдікті үдеткені анық. Бірақ келіншек сатып алуларын өз ақшасына алғанын айтып әлек болды. Ал оқиға болған сәтте үйінде болған, бірақ мұны растайтын куәгер жоқ. Баласы сабақта, ал жаңа күйеуі жұмыста болған. Ал марқұмның туыстары мен қызы тергеуді қоштап, кейуананың өліміне келіні ғана мүдделі болғанын айтуда. Оған қоса, келіннің енесіне қоқан-лоқы жасап, жанжал барысында қорқытқан кездерін көрген көршілер бар. Бірақ келіннің қылмысты мойындайтын түрі жоқ. Десекте, бұл тез іске асатын үрдіс емес. Әдетте қылмыскерлер бірнеше күн қасарысып, ақыр соңында бәрі бір ағынан жарылады. Марқұм Эльвира Зинабаеваны өлтірген өз келіні екені жайлы ақпарат көршілер арасында өрбіп жүр. Айыпты екені дәлелденбесе де, оның қылмысқа қатыстығына ешкімнің күмәні жоқ. Алайда полиция бөлімшесіне көршілердің бірі келіп, қылмысқа қатысты ақпараты барын айтады. Ол марқұмның келініне қарсы жауаптар берген көршілердің бірі болатын. Аты жөні Әділет Тілеуғабылов. Айтуынша, марқұмның өліміне келінінің қатысы жоқ. Оны өлтірген өзі. Ал полицияға келіп бәрін мойындауға ар ұжданы себепкер болыпты. Яғни іштей айып сезімі жегідей жеген соң, кінәсіз адамның қамалып кетпеуін қалаған екен. Сөйтіп марқұмнан қолды қылған 300 мың теңгені тергеушіге табыстайды. Жалпы Тілеуқабыловтың өмірі трагедияға толы. Жалғыз басты әке, 7 жастағы ұлы бар, тұрақты жұмысы жоқ. Әйелі бірнеше жыл бұрын баласы екеуін тастап, басқа біреуге тиіп кетіпті. Басында баспанасы болмағандықтан қарындасының пәтерін күнелтеді. Қарындасы да жалғыз басты ана, яғни тұрмыстық жағдайлары мәз емес. Ал марқұм кейуана мен Тілеуқабыловтың қарым-қатынастары жақсы болған екен. Бір-бірінің үйіне қонаққа келіп араласатын. Тіпті туыстай болып кеткенге ұқсайды. Алайда несиені төлейтін уақыт келіп қалды. Тілеуқабылов әдеттегідей кейуананың үйіне қонаққа келіп, екеу әңгімелесіп шай ішіп отырған. Нәтижесінде Зинабаева немере қызының Ресейдегі Новосибирск қаласына оқуға түскенін айтады. Сөйтіп немересіне жәрдем ретінде беру үшін дайындап қойған 300 мың теңгені көрсетеді. Қомақты соманы көрген Тілеуқабыловтың басына бірден арам ой сап ете қалған. Аталмыш ақша біраз мәселесін шешкелі тұр. Несиесінен бөлек коммуналдық қызметтер үшін жиналып қалған қарызы тағы бар. Сөйтіп бір сағаттан кейін қоштасып пәтерден шығып кеткен ол тағы бір сағат ойға шомылумен болды. Нәтижесінде ауладан үлкен тасталған Тілеуқабылов басына қалпақты басып киіп, бетіне шарф ораған күйде кейуананың пәтеріне қарай бет алды. Есік қоңырауын естіген Зинабаева кімнің келіп тұрғанын сұрамай-ақ есікті аша салған. Есік ашылған сәтте Тілеуқабылов кейуананы бірден таспен ұрып құлатады. Как пелена какая-то накрыла, я позвонил, когда позвонил, уже было поздно. Я не хотел ее убивать. Она, не спросив, открыла дверь. Я целился в челюсть. Так как был без очков, и она сделала шаг назад,
Удар пришелся в верхнюю часть лица и прошел в зал, где лежала на диване ее сумка. Сөйтіп марқұмның сөмкесін ақтарып, әмияндағы 300 мың теңгені алып, өз пәтеріне қарай тайып тұрыпты. Ал қылмыс қаруы болған тасты келесі күні араққа лақтырып жіберген. И все это безденежье, вся эта ситуация, у меня мысль назрела ограбить. Сот барысында Тілеуқабылов көз жасына ерік беріп, марқұмның туыстарынан кешірім сұраумен болды. Айтуынша, оны өлтіру туралы жоспары болмаған, тек тонақсы келген екен. Ал орын алған өлім кездей соқтық. Алайда марқұмның жақындары кешірім беруден бас тартты. Сот шешімімен әділет Тілеуқабылов 16 жылға қамалды. Сот үкімі шыққанда зар илеп еңіреген Тілеуқабылов 7 жасар ұлы үшін жазаны жеңілдетуді сұраған. Кейін апелляцияда беріп көрді, бірақ үкім өзгерген жоқ. Ал анасы тастап кеткен бала енді әкесіз қалды. 7 жасар баланың одан кейінгі тағдыры беймәлім. Арнаға жазылуды ұмытпағайсыздар. Абай болайық.